Жігіттері жиынды жаратығын, ақындары сөзбен сурет салатығын. Бұл өлке сұрасаңдар туған өлкем, жыл сайын әнжір іздеп баратығын. Қойнауы пеш, тарихы кеніш, жем бойында дүниеге келген, ұлттың бекзат болмысын бедерлеген, әуезді ән, тәтті саз шығырған сазгердің өзі қосыла шырқаған, жыр толғаушысы Бәкір Тәжібаевтың әнге қосқан ақ бұлағы осы. Шапқылап құмар едім көзіңей, бала кезден ақ бұлақ. Әнге қосып маңайда асып тасып жатасың, ақ моншақтан аспанға шашу шашып жатасың. Сенің келіп жағаңнан анам талай су алған, сенің келіп жағаңнан әкем атын суарған. Айналайын ақ бұлақ, асыр салған жағаңда, сенен артық өлкені бұл әлемнен табам бай. Арудайын еркелеп мұң бұралған ақ бұлақ, айдың көктен ғашық қып күндірлаған ақ бұлақ. Сен болмасаң құр күлеу ашылмайды ақ бұлақ, саған деген құмарым басылмайды ақ бұлақ. Сенің келіп жағаңнан анам талай су алған, сенің келіп жағаңнан әкем атын суарған. Айналайын ақ бұлақ, асыры салған жағаңда, сенен артық өлкені бұл әлемнен табам ба. Шексіз жатқан жерімді сүйіп келіп жатасың, бойыңдағы барыңды жиып беріп жатасың. Тынбай кессем даламдың атырабын ақ бұлақ, тұнығыңа бойымды батырайын ақ бұлақ. Сенің келіп жағаңнан анам талай су алған, сенің келіп жағаңнан әкем атын суарған. Айналайын ақ бұлақ, асыр салған жағаңда, сенен артық өлкені бұл әлемнен табам ба. Сенен артық өлкені бұл әлемнен табам ба. Ой, ақ бұлақ! Биыл біздер үшін өте ерекше жыл. Себебі қазақтың көрнекті ақыны, сазгер, драматург, өнер қайраткері Бәкір Тәжібаевқа 95 жыл. Өзінің туған жері Ақбұлақтың басында Байғанин Жарқамыс Ақбұлақ деп аталатын музей үйінің ұйымдастыруымен жылжымалы көрмесін ұйымдастырған болатын біз. Хош келдіңіздер. Байғанин аудандық музейінде Бәкір Тәжібаевтың 60-тан астам жәдігерлері, бұның ішінде суреттер, құжаттар және өз қолымен ұстаған дүниелер сақтаулы. Оның біразмен таныстырып өтейін. Қазір сіздердің алдарыңызда тұрған үнтаспада Бәкір атамыздың Ақбұлақ әні және бірнеше жыр жинақтары жазылған үнтаспа. Сол секілді әртүрлі пьесалар жинағы, өзінің нағыз сүйікті осы пьесаларда жазғанда, өлеңдерін жазғандағы пайдаланған сүйікті қаламсабы. Және ер адамға тән дүние бұл ілгегі біздің музей үйінің құнды жәдігерлері, біздің кішкентай театр деп аталатын кітабы. Елге келген іс сапарында Бәкір ағамыз аудан қайраткерлерімен кездесіп, туған жеріне бір сәт келген сәтіндегі бейнені көріп отырсыздар. Өз қолына таққан сағаты, бұл да біздің музей үйінің ең құнды жәдігері. Және жары Сапаркүл апа, немерелері, келіндері бейнеленген сурет. Қарындасы Қибат апамыз жақында бізге осы мұражай үйіне туған жер өзің дегенде деп аталатын кітабын тапсырған болатын. Бұда да біздің Бәкір ағамыздың жырлары жинақталған. Жары Сапаркүл апаймен түскен суреті және балаларымен түскен суреттері де біздің музейінің ең құнды жәдігерлері. Және өзі пайдаланған қаламсабы, карандашы қойылатын осындай сувенирный дүниелері. Бәкір Тәжібаевтың жыр жолаушы деп аталатын кітабы және жанұясымен түскен суреттері.
Байғайын ауданының Жарқамыс елді мекенінде болған үлкен мерекелік шарада Бәкір ағамыз сол ауданның қайраткерлерімен бірге суретке түскен екен. Осы дүниелері Бәкір Тәжібаевтың «Жүріп келем» деп аталатын кітабы және жанұяларымен, ағайын туғандарымен түскен суреттерін көріп отырсыздар. Санаторийге барған уақытында қыдырыстап жүрген. Енді мына бір үнтаспада да Бәкір ағамыздың көптеген әндері жинақталған. Үлкен біз үшін өте құнды жәдігер. Өзінің киген көз әйнегі, ол кісі үнемі көз әйнекті киетін болған, сондықтан да осы секілді дүниелерді біздің «Роза» деп аталатын кітап. Бәкір ағамыздың әртүрлі пьесаларда ойнаған сол кездегі рөлдердегі бейнелері осы жерде көрсетіліп тұр. Бәкір ағамыздың суреті және Ескендір Хасанғалиевпен түскен бейнесі. Тағы бір жәдігердің бірі бұл Бәкір ағамыздың өзінің уақытында киген плашы. Бұны да Сапаргүл апамыз біздің аудандық музейге тапсырған болатын. Қазақтың ақын, сазгер, драматург Бәкір Төлеуұлы Тәжібаевтың туғанына 95 жыл толуына орай өмірі мен шығармашылығына арналған «Ән мен жырдың Ақбұлағы» атты кітап көрмесін назарларыңызға ұсынамыз. Бәкір Төлеуұлы Тәжібаев 1926 жылы 15 мамырда Ақтөбе облысы Байғанин ауданына қарасты Ақбұлақ ауылында дүниеге келген. 1941 жылы Темір педагогикалық училищесін бітіріп, аудандық жырын газетінде жауапты хатшы болып қызмет атқарады. 1946-1976 жылдар аралығында Алматы, Жамбыл, Шымкент облыстарында драма театрларында актер болып қызмет атқарады. Осы кезден бастап ақындық өнері ақындық қырынан таныла бастады.
1958 жылы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік опера және балет театрында әдебиет бөлімінің меңгерушісі қызметіне тағайындалады. Бәкір Тәжібаев артынан өшпес мұра із қалдырған кең көлемді әндердің, ән мәтіндерінің және пьесалардың авторы. Сонымен қатар Бәкір ақын Ақтөбе десе ерекше сезімге бөленген. Ақтөбе ода, Ақтөбе вальсы, Байғанин жастары, Жемсағыз сынды көптеген әндері бар. Және де өзіміз естіп жүрген Ақбұлақ әні. Ақбұлақ әні ақынның туған туыстарына, отбасына, жақындарына деген ыстық сезімнен, ыстық сағыныштан туған ән десе де болады. Және Ақбұлақ әні шетел қазақтарының гимніне де айналған. Ақын Бәкір Тәжібаев Ақтөбені өзінің шығармашылығына кең арқау етіп насихаттаған. Ақынның шығармашылығына, кітаптарына келер болсақ, Кел дос болайық атты кітабы Қазақтың мемлекеттік көркем әдебиет баспасынан Алматы қаласынан 1963 жылы жарық көрген. Мектеп сахнасына арналған шағын пьесалар. Бұл пьесалардың ішінде атап айтсақ, Ән Әнипа, Ойлану керек, Кел дос болайық, Айдаладағы арпалыс сынды мектеп сахнасындағы балаларға ыңғайланған пьесалар бар. Сонымен қатар біздің Роза деп аталатын кітап Қазақстан баспасынан Алматы қаласынан 1969 жылы жарық көрді. Бұл кітапта Қазақстанның СССР халық актрисасы Роза Бағланованың өмірі мен шығармашылығына арналған. Және Сахна жұлдызы деп аталатын бұл кітап Жалын баспасынан Алматы қаласынан 1977 жылы жарық көрді. Кітапта Қазақстанның өнер шеберлері жайлы жазылған портрет очерктері бар. Және де Бәкір Тәжібаевтың Жыр жолаушы атты өлеңдер кітабы жазушы баспасынан Алматы қаласынан 1982 жылы жарық көрді. Кітапта ақынның соңғы жылдары жазылған өлеңдері енген. Жалпы Бәкір Төлеуұлы Тәжібаев өлеңдерді достық, махаббат, туған жер тақырыбында жазған. Және де Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 20 жылдығына арнап Қазақстан Ақтөбе кітапханасы сериясынан шыққан томдық кітаптың 9-шы томы осы Бәкір Тәжібаевтың өмірі мен шығармашылығына арналған. Және өздеріңіз көріп отқандай, Бәкір Тәжібаевтың естелік суреттері біздің кітапхана қорында жиналған. Сонымен қатар туыстарымен және ақынның жастық шақтағы суреті, анамыз жары Сапаргүл анамызбен түскен суреттері бар. Және де мерзімді басылымдарға жарияланып отқан барлық мақалалар сақталған. Және де Қазақ әндері атты бұл кітапта Бәкір Тәжібаевтың жаңа айтып кеткендей Ақбұлақ өзінің сөзінен жазылған Ақбұлақ әні. Және де Бәкір Тәжібаевтың сөзінен жазылған көптеген әндерге Нұрғиса Тілендиев, Ескендір Қасанғалиев сынды композиторлар өлеңдерін жазған. Соның бірі Ескендір Қасанғалиевтің Өмірімнің жазы атты кітабында Бәкір Тәжібаевтың сөзіне жазылған Сені ойлаймын атты өлең енген. Және де Ақтөбе өңірінің әдеби антологиясы жәдігер кітабында, қазақ әдебиеті энциклопедиялық анықтамалығында және Қазақстан жазушылары анықтамалығында, Ақтөбе энциклопедиясына және Байғанин ауданының 90 жылдығына арнап шығарылған Жемсағыз ақын жазушылар антологиясында Бәкір Тәжібаевтың өмірі мен шығармашылығы туралы барлық мәліметтер, барлық деректер бар. Құрметті желі көрермендері, сіздерді Бәкір Тәжібаевтың шығармаларын, кітаптарын оқуға шақырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жастық күнін тойлап, бос ұрымы ойнап,
жастығыңның шағын тойлайсың ба құсым бойында бар жалын бауырлардың қамын ойлайсың ба құсым ойлайсың ба құсым қиын белден қия жаңа жерден ұя тапқаның ба еркем жаутаң қағып көзің бойда жалын сезім сақтадың ба еркем қарындасым қарлығашым сақтадың ба еркем қарындасым қарлығашым балапандар серік қанаттары берік қатайды ма құсым туыстықпен ізгі тым болмаса бізді атайды ма құсым атайды ма құсым өмірімнің жазын сәлем хатқа жазып айтпайсың ба еркем құстарыңмен келіп өз төріңді көріп қайтпайсың ба еркем қарындасым қарлығашым қайтпайсың ба еркем қарындасым қарлығашым қарындасым қарлығашым Ақбұлақтың ойыны өсті, өнді, өздерің көріп отырсыңдар. Осы арада қатарменен ол қатарларда өсігінде ешкімде жоқ. Ол кемімізді, білмейтінімізді сұрайтын қазір ешкім жоқ. Мен туысымын, сондықтан әйтеуір қайдан білейін жүрмін. Өзім үш ағам, үлкен ағам еді бұл. Өзі үйленді, өзі бәрінде істеді. Жақсы қатарынан кем болған жоқ, семья бақты, басшы болды. Ешбір мінді, ешбір Бәкірдің артық кемі болған жоқ. Жолдастарына жақсы болып, бірге өсті Ақтөбеде. Сол енді балдары бар, баласы бар, жолдасы бар Сапаргүл деген. Әлі сол өзінің беріп кеткен үйінде отыр олары. Балдар барып тұрады, мен өзім бар алмасам да. Жақсы енді өзінің өз өміріне жақсы өткізді. Домбыра, мына арада әлі ши де бар, қамыс та бар, соның түбіне барып домбыра тартып. Ол өзімен өз болды. Өзінің Ақбұлағына туып өскен жеріне келіп, мына айнай халқым-ау, халқым балдар бәріңе де рахметімді айтамын. Қыз туған жерден гүл іздейді, күдерін қоштарынан бір үзбейді. Келесің гүл болып еркем көз алдыма, өзіңді мен іздемей кім іздейді. Арына махаббаттың шырай керек, шын сүйген азабына шыдайды көп. Ән айттым арнап саған ұнайма деп, әдем-ау мені сүйсең мұңайма деп.
өзің ғой өміріме сән бергенде, дүниеде саған ару тең келгенде, сәулем ау сен келесің көз алдыма, аққайың самал желмен тербелгенде. Жас жаным сен аңсамай төз алар ма, өзгелер сені мендей сез алар ма? Ақ толқын жағалауға асыққанда, айым-ау сен келерсің көз алдыма. Арманымның нұры, ақындықтың сыры, жүрегімнің жары, әдем-ау көңілімнің сазы, өмірімнің жасы, қайда жүрсің әдем-ау көңілімнің сазы, өмірімнің жасы, қайда жүрсің әдем-ау. Арманымның нұры, ақындықтың сыры, жүрегімнің жары, әдем-ау көңілімнің сазы, өмірімнің жазы, қайда жүрсің әдем-ау көңілімнің сазы, өмірімнің жазы, қайда жүрсің әдем-ау. Менде көрер көз болса, өзің берген көзің ғой. Менде сөйлер сөз болса, өзің берген сөзің ғой. Шаттық шашқан шеруде, күйді өртеген өзің ғой. Қиындықты жеңуге үйреткен де өзің ғой. Туған елім, гүл елім, қасиетіңді білемін, өзіңе деп жүремін, лүпілдеген жүрегім. Қайда жүрсең туған жерім, сен есіңнен шығармасың. Еркеле
жағында болатын ақ селеулі қыры бар, бір жағында болатын сары алтындай құмы бар. Ағашында жиде өскен ақ шаңқайдай жары бар, шүй түбінде жол өскен ақ тоғайы тағы бар. Шағылынан мие өскен ақ қояны қашатын, аршынынан асырмай құмай тазы басатын. Бөгенбайдың сайында, ақ бұлақтың бойында дүниеге келіппін. Қызық дәурен көріппін. Тойдуман қызғанда жүйрік мініп желіктім. Бір құдірет аямай, ән мен күйді серік қып, жүрегіме беріпті. Кім ұмытар әндеткен қоңырауын, жарқын жастық кең ашқан омырауын, жамырасып жататын толқындардай, жас ұландар сол үйде толы қауым. Келешекке арайлы арман бастар, тұрсадағы талай бір алдың дасқар, түлектердей талпынған қиясына, ұясынан ұшатын қарлы ғаштар. Нәр алатын жерімнен жасыл бақ бар, ырғалатын жерімде бал құрақтар. Еркіндікте еркелеп ойнақ салған бал дәуренім ұқсайтын бал бұлаққа. Ана, саған барушы едім сағынғанда, жанға байлық өзіңсіз табылған ба? Маған дүние кенейіп кетуші еді, басымды еп алдыңда табынғанда. Қамын ойлап, қызыңның ұлыңның тек, кейде алмадың көзіңнің шырымын көп. Тақырымның өзінен танып қалып, түнде тұрдың төсектен қолының деп. Сағынумен, сендағы мені көрсең, құшағыңнан босатпа еміренсең, шаршап жүрген шағымды анашымау, шаттығымды шалқытып беріп еңсен. Қара шүйді кезеңде қыста жиған, әкем көзі қыстауға қыштан құйған, жиналған жұрт садалған ән деген бір кептерлерді кеудемнен ұшқан сыйдан. Жөңгілдіріп сезімнен бұлан жырды, ұлағатты өзіңнен ұғам сырды. Айналайын деуменен әр бөбекке үлестірдің тәттін әпі кірәндірдіп. Серлікке серілтіп сенім берген, сені дағы сағынып едім келген. Алдан шықпай жаңадам қайда жүр деп іздеу салдым жеріңнен желіңнен кеп. Өткен күндер елес боп сағымдады, елесінде өлең жыр жалын дәні, дүниеге келіпті дара бозыл мамыражай күнінде мамырдағы, ағысын бәсең етіп ақ бұлағың. Талайлар ақ бұлақтың татты дәмін ұлықтап жатыраға есіміңді балалық шағың өткен бақ тұрағың. Желпініп жүр жастарың жаны қалмай, ағалмасты жақытқа жанығандай. Бір туар Бәкір аға аядайын ақ бұлақты бар қазақ танығандай. Ағау атың өшпейді жұртың барда, сан өнер саптасқандай бір тұлғаңда. Алдаспан ақын болып шығады екен бұл елдегі аналар ұл туғанда. Аялап алақанда ақындарды шыңдаған шын өнерге жақын жанды. Артыңда қара ормандай елің барда, Бәкір аға өшпейді атың мәңгі. Шырқасам ақ бұлақты шаттанамын, тербеткен ән күйімен кең даланың. Жем сағыз перзенті деп мақтанамын. Бәкір аға, ақын аға, өшпейді Кәрімай асыларман, сағындым сені дейтін
адам далымның боз тұрғая тілеуші едім тұрса деп туған жердің тасы даман бәкір ағам ақын ағам өшпейді мәңгілікке атын ағам бәкір ағам ақын ағам сән берген сенің әнің сахынаған туған жер ауылым деп атты таңым әлия бейбіт елдің жақты шамын бұл күнде ол өзенге айналғаныдай талайдың шөлін басқан ақ бұлағы